Ой, жігіттер, неткен бақыттысыңдар. Уф, қойыңдаршы. Сендерді біраз демалып қайтсын десек, жұмыс жайлы айтып. Компанияны тексеру жұмыстары бітті. Енді нақты сөтеміз. Осыған да шүкір. Не істейді? Нақты. Тіл деген кәдімгідей. Әкемнің ісі таза екеніне тергеушінің көзі жеткен секілді. Не дейді? Тексеріс бітіп пе? Әкемнің ісі таза екеніне тергеушінің көзі жеткен секілді. Сіз қараған кезде күліп тұрсың ғой. Әкемнің ісі таза екеніне тергеушінің көзі жеткен секілді. Азия, пожалуйста, қойшы. Әкемнің ісі таза екеніне. Күліп аласың.